саламатсыздар ма студенттер? Бүгінгі абайтану пәні бойынша өткізілетін дәрісіміздің тақырыбы Шәкәрім Құдайбердіұлы Абайдың ақындық дәстүрін жалғастырушы деп аталады. Тақырыптың негізгі сұрақтары және жоспарлары бірінші. Абайдың Шәкәрім шығармашылығына әсері, Шәкәрім мен Абай шығармашылығындағы ой үндестігі. Лекцияда негізгі көтерілетін мынадай мақсат міндеттер дәстүрлі ақындық шеберліктің ақын шығармаларында көрінуі, Абай шығармаларымен салыстыру, Шәкәрімнің өлеңдерінің түпкі мән мазмұнын түсіну, рухани жан дүниені байытуға жол ашу, Шәкәрім Абайдан кейінгі ұлттың бірегейі екенін жан-жақты таныту, жастарымыздың рухын көтеруге ұлттық нақышта тәрбиелеу. Шәкәрім Құдайбердіұлы өмір сүріп еңбек еткен тарихи кезеңде қазақ әдебиетінде Абай іргетасын қалаған реалистік дәстүр жалғастырып келе жатқанды. Шәкәрім осынау өнегелі үрдісті алғашқы жалғастырушылардың бірі болды. Абай мен Шәкәрім арасында тамырластық аса терең. Өз заманының келелі мәселелерін қоғамдық шындықты қозғауда екі ақында ерекше қуат танытқан. Абай тәрізді Шәкәрімнің де ақын ретінде ұсақ түйек міндерін сынаудан бастап, өз кезеңінен күрделі әлеуметтік мәселелерін көрсетуге дейінгі аралықтағы терең ойлары, парасатты тұжырымдары сайрап жатыр. Қазақ сөз өнерінде Хакім Абайдың өзі қалыптастырған мектеп бар. Сол мектеп ішінде дара тұрғаны да осы Шәкәрім. Шәкәрім сөз өнерінде Абай дәстүрін жай ғана жалғастырушы болған жоқ, дамыта жалғастырушы болды деп айтамыз. Қазақ халқының ой алыптары Абай және Шәкәрім тағдыры мен шығармаларында ұқсастықтар мен айырмашылықтар бар. Олардың есімдері ылғи бірге аталады. Аға және іні, рухани туысқандар, ұстаз және шәкірт қоғамдық жұмыстарға белсене араласқан. Ағартушылық жолына, ғылым жолына мені әкелгендер деп Абай ағасы Халиолланы, әжесі Зерені, орыс достарын атаған. Ал Шәкәрім шәкірттік ризашылығын атасы Құнанбайға, ағасы Абайға білдірген. Белгілі абайтанушы Мұхтар Әуезов көрсеткендей, қазақ еліндегі басқа ақындармен салыстырғанда Абайдың үлгісін алған шәкірттері болуы тарихи жаңалық. Қаны мен, жасы мен, рухы мен ұстазына ең жақын болған да осы Шәкәрім. Шығармалық өнерінде Шәкәрім Абай қандай бағыт ұстанса, сондай бағыт ұстанған. Барлық шығармаларының идеясы қазақ қоғамын еңбекке, мәдениетке, адамгершілікке, әділдікке шақыру болады. Адал махаббатты жырлайды, әлеуметтік теңсіздікті сынайды. Соның ішінде әсіресе әйел теңсіздігінің жыршысы болған деп айталамыз. Тақырып мазмұн жақтарына ұстаз бен шәкірттің өлеңдері, қара сөздері ұштасып жатады. Абайдың тапсырмасымен 19 жасынан мәліметтерді жинаған Шәкәрім мазмұн мен форма жағынан ерекше түрік, қырғыз, қазақ һәм хандар шежіресін құрастырған. Өзге дәстүрлі шежірелерден айырмашылығы тек қана жүздер мен рулардың пайда болуы туралы аңыздардың жазба түрдегі жинағы емес, бұл автордың қазақ елінің тарихи санасын ұлттың өзімен жоғары көтеретін тәлімдік ойлар қорытындысы болды деп айталамыз. Абай 1899 жылы Абай Шәкәрімді шақырып алып, жаңа бір бағытқа жол сілтейді. Сен жассың, ел көр, жер көр, араб жеріне қажылыққа бар. Сонан соң үлкен шығыс шайырлары Медине, Мысыр, Стамбулды арала. Ондағы дүние жүзіне белгілі кітапханаға барып, ғылыммен таныс, жол қаражатыңды мен берейін деген екен. Ұлы Абай інісіне зор үміт артып, сенім білдіріп, келешегіне көрегендікпен қарай білгендігін аңғарамыз. Шәкәрім ұзақ жолға бірнеше жыл дайындалады.
ол араб, парсы, түрік тілдерін әбден терең зерттейді. Абай қайтқаннан кейін оған берген уәдесінде тұрып, 1906 жылы қажылыққа барады. Медине, Мысыр, Стамбул қалаларындағы кітапханаларға барып, көне қолжазбалармен танысады. Философ ғалымдардың ғылыми еңбектерін сатып алып оқиды. Сөйтіп 1907 жылы елге оралады. Абай мен Шәкәрім арасындағы рухани байланыс туралы тамыры тереңге кететін тақырыптың тек көбігі ғана сапырылды десек қателеспейміз. Екі ақын арасындағы рухани жақындықтың бір куәсі бұл Абай сыны. Кәрілікті жамандап, өлімділеп, болсын деген жерім жоқ, жігіт арсыз деген шумақтың соңғы түйіні, қызусыз тәнің, сезімсіз жаның болады кәрілік белгісі. Оны да сезбей, үмітін үзбей, келмейді шалдың өліксі. Алыстан әрі бармаңдар, байқамай шал боп қалмаңдар деп аяқталатын Шәкәрімнің кәрілік туралы өлеңін нысанаға алған. Әлгі екі шәкірті сияқты Шәкәрімге де бұл сын оңай тимеген. Көкбай жырын жоғалтып тынса, әріп қарсы шығарма жазып, ұстазынан өш алғандай, қарымтасы қайтқандай болады. Ұстаз сынының Шәкәрімге қаншалықты әсері оның жастарға деген ұзақ өлеңінде айқын көрінеді. Ел ішіндегі келеңсіздікті айтады. Абай жүр, соны мазақ өлең қылып, біреу ұғар ма деп көз ашылып, бізге де біразырақ айтқаны бар, құр қылжақтай берме деп босқа күліп деген сөздер Абай өлеңін меңзегені. Абайдың қысшылда, қызылшылда, арсыз, малсыз, ақылсыз, шаруасыз, елірме, сән қойдан қой, ойнашы, керім кербез деген сөздері жанға ауыр сөздер. Осы арада бір ескеретін жай Шәкәрімнің ұстазынан қорытынды шығарып, өз ойын ортаға салған жастарға деген өлеңі ақын жинақтарында 1879 жылы жазылған деп келтіріледі. Енді лекциямыздың арасында мына Шәкәрім кім деген сұрақтардың жауапты бұл алдымыздағы практикалық сабақтардың еншісіне қалдырамыз. Енді Абай қазақ өлеңін қызықты, тапқыр теңеулермен, жаңаша бейнелі сөз қолданыстарымен байытқан. Басқа елдердің соның ішінде әсіресе Пушкин, Лермонтов сияқты ұлы ақындары мен тамаша мысалшы Крыловтың шығармаларын керемет көркем етіп аударады. Ал Шәкәрім орыс және батыс әдебиетінің тамаша туындыларын қазақ оқырмандарына таныстырды. Пушкиннің «Боран», Дубровскийдің повестерін қазақ тіліне аударды. Шал Антон «Бишік бұлғап божығақты», «Сар желді», «Күрмедегі», «Ат шектат шапты», «Өткенін қанша уақыт пайым етпей», «Владимир тым терең ой ойлапты», «Түпсіз ғой», «Түссіз қиял неше мұңдап», «Бірі бүйтіп, бірі сүйт деп тұрадыңдап», «Тұңғиық тұмданған алдын көмір, тұлғанғанын біліп болмас не дайындап» деп осы лекциямыздың соңында Шәкәріменен Абайдың ұстазбенен шәкірттің арасындағы рухани үндестіктің жалғасын осы практикалық сабақтарда олардың өлеңдерін талдай отырып қарастырамыз деген ойдамыз. Назарларыңызға рахмет.